Міне, Ибрахим пайғамбарымыздың аяғын, табанының ізін көрейік. Аллаға шүкір. Ән мына бала. Қасында айналайын, Құдай. Ата, жол беріңдерші. Пайғамбардың аяғының ізінде келіп тұрмыз. Міне, осы да бұйырған екен, Аллаға шүкір. Бүгінгі ақырғы күні бұйырған екен бізге. Видеоны қосып қойдың ба? Міне, аяғының ізіне басымыз ұрып, Құдайға сүйеніп тұрмыз. Ақырғы күні нәсіп еткен екен. Тақуамды құшақтап сүйдік, айналайын Құдай, осы нәсіп етсін, бала шағамыз аман болсын, Құдай қаласа. Е, Алла, Алла, көрсеткен күніңе шүкір. Құдай қаласа, еліміз аман есен жетіп алайық. Тұтқан оразамыз қабыл болсын, дұғаларымыз қабыл болсын, айналайын Құдайым, е, Алла. Барлығын қабыл қыла көргейсің. Балдарыңды бәле жолдардан сақтай көр, айналайын Құдай. Жүр, кеттік, ей, жұрттар да көрсін енді.